Ынтасы барларға 50 жастан кейінде жұмыс бар. Күміш жас жобасы аясында 197 аға буын жұмыспен қамтылды. Игі іске қалалық мансап орталығы сеп, жыл басынан мекемеге барлығы 1930 адам өтініш беріпті. Бүгінге 900-ден астамы тұрақты жұмыспен қамтылды. Айта кетейік, орталық жұмыссыз адамдарға жан-жақты қолдау көрсетеді. Жарты жылда 3 мәрте жұмыс жәрмеңкесін өткізді. Арнайы оқу курстары да бар. Қалағандар 10 түрлі мамандық бойынша тегін білім ала алады. Сонымен қатар мүмкіндігі шектеулі азаматтардың да еңбекке жарамдыларына қосымша табыс табуға жәрдемдеседі. Айта кетерлік, грант мәселесі бар. Ол жерде біздің екі лекке бөлінеді, екі этапқа. Екі этаптың бірінші этабын өткіздік. Ол жерде бізге биылғы жылға бекітілген 30 грант болған, оның 15-ін бірінші этабында өткізген болатынбыз. 88 адам қатысып, 15-і грант иегерлері атанып, қазіргі таңда өз жұмыстарын бастап кетті десек те болады. Екінші легі бізде міне осы алдымызда шілде айының 15-ін 26-сы аралығында құжаттар қабылдау басталады. Қазіргі таңда 145 адамымыз біздің экзаменационный период, қазір экзамендерін тапсырып, барлығында сертификаттарын алады да, әрмен қалай сол сертификатпен жұмыстарын атқара береді. Және де оқыту мекемелері, оқытып атқан мекемелер бұл кісілерді бізде жаңағы тұрақты жұмысқа орналастырады.